Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазақ тілінің дыбыстық жүйесі, дыбыс туралы ұғым, тіл дыбыстарының түрлері. Сабақтың жоспары: дыбыс туралы ұғым, қазақ тілінің дыбыстық жүйесі, тіл дыбыстары және олардың түрлері. Тіл дыбыстары және оның түрлерін, жасалу жолдарын зерттейтін тіл білімінің саласы фонетика. Жаратылыстағы серпінді мүшенің белгілі бір ортада теңселіп, қозғалуының нәтижесінде пайда болған құлаққа естілетін әр алуан үн, сыбыс сылдардың бәрі дыбыс деп аталады. Ол бізді қоршаған табиғаттан, әлеуметтік ортадан құлаққа естіліп әсер етеді. Дыбыс өтетін орта ауа кеңістігі. Ауа кеңістігінсіз дыбыстың жасалып пайда болуы мүмкін емес. Дыбыстың акустикалық мінездемесі мынадай белгілерден тұрады: дыбыс ырғағы, дыбыс күші, дыбыс әуені, дыбыстың созылыңқылығы. Дыбыстардың құрамы. Қазақ тілінің белгілі дыбыстық құрамы бар. Қазақ әліпбиіндегі 42 әріптің 28-і дыбыс. Олар дауысты және дауыссыз дыбыстар болып екі үлкен топқа бөлінеді. Оның ішінде дауысты дыбыстар саны 9 дыбыс фонема, дауыссыз дыбыстар 19 дыбыс фонема. Тілдегі дыбыстардың мұндай екі топқа бөлінуі олардың жасалуына үн мен салдырдың қатысына байланысты. Үн өкпеден шыққан ауаның кедергіге ұшырамай еркін шығуынан пайда болады. Салдыр өкпеден шыққан ауаның сөйлеу мүшелерінің біріне соқтығысып кедергіге ұшырауынан пайда болады. Осы үн мен салдырдың дыбысқа қатысуына қарай тілдегі дыбыстар дауысты және дауыссыз дыбыстар болып екі топқа бөлінеді. Қазақ тіліне тән дауысты дыбыстар жүйесі. Айтылу кезінде ауа өкпеден кедергісіз шығып, үннен ғана тұратын дыбыстарды дауысты дыбыстар дейміз. Дауысты дыбыстар сөйлеу мүшелерінің бір-біріне жанаспай жатуы арқылы жасалады. Олардың негізгі ерекшеліктері мыналар: дауыстылардың жасалатын орны тамақ тұсы. Дауыстыларды айтқанда фонациялық ауа сыртқа біркелкі баяу шығады. Дауыстылардың ішкі сапасы таза үннен тұрады. Дауыстылардың үн сапасында жаңғырық, резонация мол болады. Дауыстыларды жан-жақты құбылтуға болады. Дауыстылар сөз ішінде буын жігін құрайды және дауыссыздармен тіркесе алады. Қазақ тіліне тән дауысты дыбыстар жүйесін мыналар құрайды: А, Ә, О, Ö, Е, О, Ö, I, І. Осы 9 дыбыс дауысты дыбыстар болып есептеледі. Дауыссыз дыбыстар. Қазақ тіліне тән дауыссыз дыбыстар жүйесі. Айтылу кезінде ауаның еркін шықпай кедергіге ұшырап шығуынан жасалған дыбыстарды дауыссыз дыбыстар дейміз. Дауыссыз дыбыстар сөйлеу мүшелерінің бір-бірімен жанасуы немесе толық қабысуы арқылы пайда болады. Дауыссыздардың басты ерекшеліктері: дауыссыздардың жасалатын орны ауыз және көмей қуыстары. Дауыссыз қатаңдарда мүлде үн болмайды. Ұяңдарда үннің қатысы жартылай болады да, ал үнділерде бәсең үн болады. Дауыссыз қатаң және ұяңдардың ішкі сапасы таза салдырдан тұрады деуге болады. Ал үнділерде сөйлеу мүшелерінің тіл, ерін, жақ бір-біріне жуықтауы, түрленуі, көлемін өзгертуі, көмей арқылы келген ауаға кедергі бола алмайды. Айтарлықтай кедергі бола алмайды. Дауыссыз қатаң және ұяңдарды көтеруге, созуға, әуенін өзгертуге мүлде болмайды. Ал үнділерді керісінше көтеруге, созуға, әуенін өзгертуге болады. Дауыссыздардың үн сапасында жаңғырық болмайды. Дауыссыздар сөз ішінде жалқы тұрып буын құрай алмайды. Қазақ тіліне тән дауыссыз дыбыстар жүйесін мына дыбыстар құрайды: Б, Г, Ғ, Д, Ж, З, қысқа И, К, Қ, Л, М, Н, Ң, П, Р, С, Т, У, Ш дыбыстары. Дауыссыз дыбыстардың жіктелуі. Қазақ тіліне тән дауыссыз дыбыстар
дауыс қатысына және жасалуына қарай өзара бірнеше топтарға бөлініп жіктеледі. Ол топтар мынадай. Бірінші, үн мен салдырдың қатысына қарай қатаң, ұяң және үнді дауыссыздар деп жіктеледі. Екінші, айтылу жолына қарай шұғыл дауыссыздар, ызың дауыссыздар және діріл дауыссыздар болып жіктеледі. Үшінші, жасалу орнына қарай ерін дауыссыздары және тіл дауыссыздары деп екі топқа жіктеледі. Бірінші, қатаң дауыссыздар. Тек салдырдан жасалған дауыссыз дыбыстарды қатаң дауыссыздар деп атаймыз. Қатаң дауыссыздарға мына дыбыстар жатады: к, қ, п, с, т, ш дыбыстары. Бұларда мүлдем үн қатыспайды, тек салдырдан тұрады. Сондықтан олар айтылғанда қатаң айтылады. Сондықтан қатаң дауыссыздар деп аталады. Екінші, ұяң дауыссыздар. Үн мен салдырдың қатысы арқылы жасалған дауыссыз дыбыстарды ұяң дауыссыздар деп атаймыз. Ұяң дауыссыздарда үн мен салдыр екеуі де қатысады, бірақ үнге қарағанда салдыр басым болады, үн аз болады. Ұяң дауыссыздарға мына дыбыстар жатады: Б, Г, Ғ, Д, Ж, З. Ұяң дауыссыздар қатаң дауыссыздарға қарағанда жұмсақтау айтылады. Үшінші, үнді дауыссыздар. Үн мен салдырдың қатысынан жасалып, бірақ салдырдан гөрі үн басым болатын дыбыстарды үнді дауыссыздар деп атаймыз. Бұл үнділер кейде дауыстылар мен дауыссыз дыбыстардың аралығындағы дыбыстар деп те аталады. Үнді дауыссыздарға Р, Л, М, Н, Ң, И, У дауыссыздары жатады. 7 дауыссыз дыбыс. Айтылу жолына қарай дауыссыз дыбыстардың түрлеріне тоқталып кетейік. Айтылу жолына қарай дауыссыз дыбыстар шұғыл, ызың және діріл дауыссыздар болып бөлінеді. Шұғыл дауыссыздар. Фонациялық ауа тербелімінің ауыз қуысында толық тосқауылға ұшырауынан пайда болатын дауыссыз дыбыстарды шұғыл немесе тоғысыңқы дауыссыз дыбыстар дейміз. Оларға мына дыбыстар жатады: Б, Г, Ғ, Д, К, Қ, М, Н, Ң, П, Т дауыссыздары. Екінші, ызың дауыссыздар. Фонациялық ауа тербелімінің ауыз қуысында саңылау өткелі арқылы өтуінен пайда болатын дауыссыз дыбыстарды ызың дауыссыздар немесе жуысыңқы дауыссыз дыбыстар деп атаймыз. Олар Ж, З, қысқа И, Л, С, У, Ш дауыссыздары жатады. Үшінші, діріл дауыссызы. Фонациялық ауа тербелімінің ауыз қуысында дыбыстау үлгісі мен тосқауылға ұшырауынан пайда болатын дауыссыз дыбысты діріл дауыссыз дыбыс деп атаймыз. Діріл дауыссызға қазақ тілінде бір ғана Р дыбысы жатады. Діріл деп аталу себебі Р дыбысын айтқан кезде тілдің ұшы дірілдейді, вибрация пайда болады. Сондықтан ол діріл дауыссызы деп аталады. Дауыссыз дыбыстар жасалу орнына қарай ерін және тіл дауыссыз дыбыстары болып екі үлкен топқа бөлінеді. Ерін дауыссыздары қос еріннің түрліше қызмет атқаруы нәтижесінде жасалады. Ерін дауыссыздарына мына дауыссыз дыбыстар жатады: Б, М, П, У. Бұлар қазақ тілінде екі еріннің бір-біріне түйісуінен жасалады. Жас балаларда ең алғашқы пайда болатын дауыссыз дыбыстар. Өйткені олар ему процесінің негізінде қалыптасады. Екінші, тіл дауыссыздары. Сөйлеу мүшелері болып табылатын тілдің түрліше қызметі арқылы пайда болатын дауыссыз дыбыстары тіл дауыссыздары деп атаймыз. Тіл дауыссыздары тілдің қатысына қарай үш топқа бөлінеді. Бірінші, тіл алды. Ол тілдің ұшы немесе алдыңғы жағы алдыңғы таңдайға тиюінен жасалады. Д, Ж, З, И, Л, Н, Р, С, Т, Ш дыбыстары тіл дауыссыздарына жатады. Тіл алды дауыссыздарына жатады. Екінші, тіл ортасы дауыссыздары, оған К, Г дауыссыздары жатады. Үшінші, тіл арты дауыссыздары, оған Ғ, Қ, Ң дауыссыздары жатады.
Бұл дауыссыздар тілдің артқы шені артқы жұмсақ таңдайға тиюінен жасалады. Міне, құрметті білім алушылар, бүгін біз сіздермен қазақ тілінің дыбыстық жүйесі, соның ішінде дауысты дыбыстар мен дауыссыз дыбыстарының жіктелуіне тоқталдық. Осымен дәрісіміз аяқталды. Қош сау болыңыздар.